Армысыздар, құрметті көрермен қауым, бұл еркін ой бағдарламасы. Бағдарламаны жүргізетін мен Ықылас Ожайлы. Ең әуелі студия қонағымен таныстырып өтейін. Белгілі алаштанушы ғалым Қайырбек Кемеңгер. Ең әуелгі мынау әңгімемнің әлқисасын мынадан бастасам деймін. Жалпы өзіңіз де білесіз, 31 мамыр ол саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күні. Өзіңіз де атаңызды айтып отырмын, қуғын сүргін, сүргін көрген Зәузәттің атаның баласысыз ғой. Сондықтан бұл сұрақты қойым да заңды ғой деп есептеймін. Жалпы біз осы бір күнді бір даталы ұғым тұрғыда емес, бір танымдық, ішкі мазмұндық тұрғыдан бір пайымдайтын кезеңге келген секілдіміз. Не десек те бір ұлт өзінің бір әндек басқан қателіктерінің алдында, кемшіліктердің алдында бір тобаға келетін, тәубаға келетін, былайша айтқанда ұлттың бір рухани катарсис секілді бір мезетке кеп тұрған секілдіміз. Жай бір күн емес. Сондықтан сіз өзіңіз осы күн ұлт үшін қандай ішкі мазмұнда болу керек, мағынасы қандай болу керек, жалпы жаңалай бұрған бір концепция керек па? Ең әуелі әңгімеміздің ақысасын осыдан бастасақ қайтеді. Тамаша, қайырлы күн, құрметті көрермен, порталдың көрермендері. Жаңағы сіздің сөзіңіз өзі катарсис деп отырсыз ғой, жаңару деген. Бұл шынында да қоғамға керек дүние. Бұл бір жылдың еншісінде болатын үрдіс емес. Оған жету үшін қоғам біраз уақытты өткеру керек, бастан кешу керек. Тегінде алашты қолдау, тәуелсіздікті қорғау деген бір сөзді мен өзі жиі қайталап айтамын. Алаш қайраткерлерінің тарихы, тағдыры, мұрасы, тағылымы, бізге қалдырған құндылығы, бұның барлығы тәуелсіздікке қызмет ететін бір асыл дүние. Осы тұрғыдан алғанда жаңағы жаңару болсын, жаңғыру болсын, катарсис болсын, бұның барлығы тәуелсіздікке қызмет етеді. Осы тұрғыдан алғанда 31 мамыр шынында да қазаққа керек, біздің қоғамға әлі де керек. Енді біз болсақ енді бір күнмен ғана шектелмейміз, жыл 12 ай осы алаш тақырыбында ой қозғап, толғанып, тебіреніп, осы алаш бізге не қалдырды, осы тәуелсіздікпен сабақтастырып, тәуелсіздік мұратымен байланыстырып жатамыз. Ісімізді де, ойымызды да, жазған дүниемізді де. Ал енді жаңа сіздің айтқан сұрағыңыз, бұл енді ұлт азаттық қозғалыс қой. Ұлт азаттық қозғалыс құрбан болды қайраткерлердің барлығы. Енді біреуде біреу бірең саран ғана тірі қалды сол қуғын сүргіннен. Ал ұлт азаттық қозғалыс болғаннан кейін оның астарында идеология жатыр, саясат жатыр. Бірден қоғамның пікірін өзгертіп жіберу осы ұлт азаттық көтеріліске қатысты мүмкін емес. Бұл енді кешенді жұмыс жүргізілу керек. Әрі оқу саласында, ағарту саласында, ғылымда, өнерде, мәдениетте, осы алаш қозғалысына қатысты ақпараттық жұмыс, насихат жұмысы, зерттеу жұмысы жан-жақты жүргізілу керек. Бұның барлығы жаңа айтқандай тәуелсіздікке керек. Тәуелсіздігімізді айту үшін, елімізді сақтау үшін керек дүние. Сондықтан да бұл күн енді тағы да біздің өзіміздің қай жерде екендігімізді бір пайымдайтын, алдағы болашағымызды бір межелейтін күн. Осы тұрғыдан алғанда қайрек, осы жерде бір менің мына айтқым келіп отырғаны, жалпы ахаңның, аяулы Ахмет Байтұрсыновтың өз аузын жаңа қиын емес абақтыға жапқан, қиын емес дарбасып жатқан маған ауыр, осылардың бәрінен өз ауылымның иттері ұрып қапқан дейді. Дәл осы өлеңнің контекстінде жаңағы негізгі оқиға сұрап болайын енді. Жаңағы тек дейтін бір күн келеді бәрібірде сендердің жаңағы біздің мына сүйектеріңе таңба болады деген секілді. Бірақ қалай болғанда ахаң осындай бір күн келетіндігін, бір сүттен ақ күннен раушан бір шындық орындайтындығын, өз ауылымның иттері деп бұл кімді айтып отыр? Ал енді сол үміті мен аманаты бар. Менің ойымша осы бір әңгіме ашық болсын деп ойлаймын да, сол ахаңның мысалы сол үміті, сол арманы мысалы. Бәрібірде
кімнің кім екендігін көрсететін, жаңағы өз ауылымның иттері тырнақ ішінде, ол кім деген осын бірін басын ашып айтатын бір шаққа келуіміз керек секілді. Себебі тарих дегеніміз өз бір сараптама беретін, сондай дүние ғой бір. Тәуіп ететін, сараптама беретін, тарихта бізде бір мақтан кершіліктің нәрсесі емес. Кез келген жерге бір бұл дүниені қайтадан қайталанып келген шақта осыға бір тарихи саналық тұрғыдан ұлттың бір даяр болуы деген секілді мәселе. Мәселе мен қойып тұрған сұрағым, осындай біз бір әнтек қадамдар, ұлттың алдында тіпті бір ұялатын жағдаяттарға неге біз баға бере алмай жатырмыз? Егер бұлай жалғаса беретін болса, кешегі желтоқсан оқиғасы тіпті жаңаөзен оқиғасына байланысты осылай кете береді ғой циклді түрде. Егер оған бір саяси тұрғыдан, әлеуметтік тұрғыдан сараптама берілмесе, біз 31 мамыр күні осындай бір тура нақты айтатын ұлттың бір руханияттың алдында бетпе-бет келетін, өзінің мінінің алдында бір өзін мойындайтын, ұжданмен бір ұяттың алдында бір басын иетін күн секілді болу керек қой деп өзім ойлаймын. Былай деп ойлаймын, алаш бұл енді саяси күш, саяси қозғалыс, қарсы күрескен жағы Ресей империясы, Ресей империясының отаршылдық саясатын жалғастырған кеңес үкіметі сол алашты ары қарай енді қуғындады, абақтыға жапты, атып, асып, репрессияға ұшыратты. Өздерін ғана емес, түгел ұрымбұтаған әйелдерін, ал жерге қамап, балаларын, жетімдер үйіне тоғытып. Ал енді біз бұл жерде алашты әлі де бір ашық айта алмайтын бір жағдай, бұрындарда біз мақалаларымызда айтатынбыз, әлі де жалтақтау бар. Әрине. Жалтақтау біріншіден жаңағы іргедегі енді несін жасырамыз, Ресейге қарсы күш болғаннан кейін бұл алашты біреулер сол бір жеке бір ұлттың мүддесін ғана көтеретін бір қозғалыс ретінде түсініп жатады да, ал енді оны қозғай берсең, оны қаузай берсең, айналасы бір саяси әңгімеге айналып кетеді. Ресейге қарсы бір бүгінгі таңда үгіт әңгіме болады деген сыңайда біреулер тарқатуы да мүмкін. Бұл әрине олай емес. Бұл алаш қозғалысын біз қазақ ұлтының өзін өзі сақтау үшін, қазақ тірі болып сақталу үшін, тарих сахнасында қалу үшін, өзін өзі сақтау үшін қарсылас күш, өзінің ішінен шыққан саяси күш ретінде қабылдауымыз керек. Бұны Ресей де түсінеді, өзіміз де түсінуіміз керек, оны мойындауымыз керек. Екіншіден енді жаңағы ахаңның анау қарқаралы құзыр хатын дайындағаннан кейін абақтыға қамалып, Семейдің түрмесінде жатқанда жаңағы қош сау бол қарқаралы жуылмаған айдай бір қалса кім бар еді, қуылмаған деген ахаңның Лермонтовтың өлеңінің ізімен жазған өлеңі бар ғой, сол кезде жазған өлең ғой. Ахаң ашынып жазды енді ол кезде. Енді ол ақын қазақты былай қазаққа алалық, қазақтың ішінен екіге жарылу, бұл енді ахаңның кезінде болды, ахаңа дейін де қалыптасты ол жағдай. Анау тіпті тереңірек баратын болсақ, сол отаршылдықтың бастауындағы кенесары көтерілісіндегі жағдай, қазақтың басын бірікпегені, бұл енді отаршыл империяның бізді бөліп алып билегенінің бір айғағы. Осыны біз сезінуіміз, түсінуіміз керек. Ал енді дәл қазір мысалы енді тағдымнан да бір үрдіс тәуелсіздіктің әлсіресетін алғашқы кезеңінде болды бізде. Кешегі мына кеңестік платформадағы қайраткерлерді оларды енді оларды құрбан болып кетті бір жағынан. Иә, оларды совет заманында ақтап көтеріп, 60-шы жылдардан кейінгі кезеңде барлығы шығармалары жарияланды. Алаш болса тек осы тәуелсіздіктің еншісіндегі ғана дәуірде айтылып жатқан тұлғалар ғой алаш қайраткерлері. Ал енді алашты көтеру үшін мынау кеңестік идеологияны жақтағандар, кеңестік платформада болғандар, былайша айтқанда бірін бірі жаңағы көрсеткен ахаңның айтқанындай қазақтың өзінің ішінен шыққан зиялыларды біз қаралап, оларды төмендетіп, оларға сын көзбен қарап сондай да бір тенденция болды. Бұл да керек бізге. Қазір енді ақырын-ақырын бір ортасын табатын секілдіміз, тағы біраз жыл керек бізге. Бір-бірімізді кешіретіндей жағдайға жетуіміз керек. Мен бұны не үшін айтып отырмын?
Ama 20-шы жылдардагы әдеби айтыстар, 30-шы жылдардагы арыздар, бирин үстүнөн бири жазган хаттар. Сонда мен карап отурсам, казак өзү иштей, ага энди окуган адам онун баарын түшүнөт, сезинет, кеширет. Ал энди калың көпчүлүк, калың Бухара халык урандатып, жалоолатып, мынау саткын экен, мынау осындай жагдайга барган экен, мына жанды аткызган экен деп ар түрлүү дүйнөлөрдү казбалап, татырнагасынан кириздеп, өзүбүздүн тулгаларыбыздан өзүбүз жийренип сүйүп жатсак, бул биздин азыркы жагдайыбызга, менин оюмча, энди бир береке бермейт, бүгүнкү тирлигибизге, тәуелсиздигибизге бул кооп. Мүмкүн болгон убакыт керек шыгыр. Осы бир тазарууга барууңуз керек. Энди баруу керек, миндеттүү. Акырын-акырын чыгаруу керек. Өткөн тарых солай го. Тарых дәлдигинде туру керек. Керек, мунун барлыгын чыгаруу керек. Мен энди аны түшүнөмүн. Энди башкасын булай болгондо 20-шы жылдардагы макалаларды окуп отурсаң, энди үнөмү мен бир кайталап айтатын бир макала, мына казак алалы кайдан келди деген айкапта бир керемет бир макала бар. 11-12 жылы жазылган, кателешпесем 12-13 жылы. Сонда анау Екатерина патша катынын Орынбор генерал губернаторуна жазатын буйругу бар го, казакты калай бийлөө керек, казактын ичинде алалыкты калай тургузуу керек, бирине бири калай деп салуу керек деген бир тапшырманы сол замандан колго алганда, кийин энди алыш кезеңине келгенде бул абдан асканган күчүн берген жок, кульминациясы. Кошки Кемеңгерулуна кеңес арып көтөрүлүшүнүн жеңиске шоо себебинин ичинде ана Улуу Жүз менен кыргыз халкы Ресейибизди мәңгі жарылкайт деп ойлады. Биринчи кеңесарын жеңилүү себеби. Экинчи Орто Жүздүн өз ичинен алауздук болду. Саткындар болду дейт. Аттарына айтат. Үчүнчү себеп Кыш Жүздүн мойнуна ага отаршылдык арканы түштү, жаңа бугалыкта болду. Каршылашууга мүмкүндүгү болмады деп. Энди Кыш Жүздү эң алдымен отаршылдыкка ээ болду. Сол барлыгын эзбектеп айтып кетет да, сонда мойындайт. Казактын ичиндеги алалыкты, саткындыкты сол кезде болгондугун кеңесар заманынан баштап келе жатат. Осуну биз мойындасак, бирок ал өзүбүздүн казагыбыз, азыр энди онун да станымын жалгайтын, онун да жолу менен жүрөтүн урпагы бар, бүгүнкү буын бар, өзүбүздүн казагыбыз бар, алардан биз жер пайда барабыз, өзүбүз аз гана казакбыз. Сондуктан биз алашты зерттесек те, бизге бирлигибизге эмне берет, бүгүнкү тирлигибизге эмне берет, мына ошол тургудан тәуелсиздик тургусу бий тургусунан алашка дагы берсе дурус го деп ойлойм мен өзүмчө. Ал энди саткындык жасалды, болду, аны энди эч жашырмайбыз. Бирок энди алар өздөрү саткындыкты бир калай десе болот, бул жерде анау бир арамы пыйгылмен саткындык жасады ма, онун ордуна отурамын, онун ордунда жана кызмет истеймин. Кошкенин 58-ші бап боюнча 30-ші жылы абактага камалганда НКВДга жооп бергенде айтатыны бар, ачтык жарыялайт, соттомойт. 7 ай бою, 8 ай бою абактага камап коет Алматынын түрмөсүндө. Не босатпайт. Сонда 3 күн ачтык жарыялап, маган жана кинә тагылган экен, кеңес өкмөтүнө каршы иш жүргүзөт дейсиздер, кинәни ким такты, солар мен беттештирүүңүздү сурайм дейт. Мен үстөлдү кичкене түшүндүм. Онда колумда жыйнактап отурам. Ана сонда ана арызында жазат, мен эки адамды күдүктөнөм дейт. Өзүмдүн алдымдагы эки шакиртим менин үстүнөн арыз жазуу мүмкүн дейт. Солар менен жолуктурмуз дейт. Ана абактыда Алматынын түрмөсүндө отур 31-ші жылы. Сонда олар мени өзүнүн болашак кызмет жолунда бәсеке көрдү дейт. Аттарын айтпайт. Солар мен солардан көрүү мүмкүн. Мен үстүмдөн арыз жазган солар чыгар дейт. Мен эми азыр өзүмчө ойлойм. Азыр энди Ташкентте сабак берди, Сабурда сабак берди, Кошко Кемеңгерулу 30 жылга дейин энди аспирантурада окуду. Ким окуду алдынан? Шакирттердин ичинде сол эки адам ким экен? Сонун деп аныктагым келет да. Энди аныктап алып, оларды да кечирүү керек.
кешірмесің бәрі өзіңнің қазағың. Олар неге оламауға барды? Неге көрсетті? Ұстазын. Абақтаға неге жатты? Сол 32 жыл абақтаға қамалғаннан кейін ары қарай 37 атылып кетті ғой. Арада айдау болды 32-ден 35-ке дейін. Балуки жерінде. Осындай тағдыр. Бір ғана енді Қошкенің тағдырын айтып отырмын. Тура оларды абақтаға қамау үшін де біреудің арызы жиналды. Біреудің арызы арқылы абақтыға түсті оның барлығы қайраткерлер. Соның барлығын біз шығарайық. Жастар түсінсін, кешірсін. Біздің қазақтың зиялылар кезінде осындай болған, бірінің үстінен бірі арыз жазған деген дүниені біз өзіміз мойындайық. Қателігіміз болса қатемізді мойындайық. Көршідегі іргедегі орыс та білсін оны, қырғы Қытай да білсін, ақш та білсін, мейлі кім Еуропа да байқасын. Қазақ сол бір катарсистен өтті, арылудан өтті. Енді жаңарды, енді ілгері ғасырларда қазақ біртұтас ұлт болып қалыптаса. Ал енді алаштың жолы, ол тәуелсіздіктің жолы екендігін енді уақыттың өзі дәлелдеп отыр. Алаш қасиетті жол, алаш жолына құрбан болғандар бұлар енді шейіт кеткен жандар. Ол енді алаш азаматтарының негізгі принциптері бұл азаматтық қоғам құру ғой. Азаматтық қоғам қазір біз жиі айтып жүретін. Азаматтық қоғамға қазіргі белгілі мөлшерде қазіргі жүйеде бір сәл томпақ келіп жатқан жағдайлар бар. Азаматтық қоғамның құндылықтарын жоқтап жүрген, соған қарсы күресіп жүрген адамдарды бізде бір шеттету, олардың тіпті кейбір топтардың, ымыралас топтардың құйрығынан тебу керек, соттау керек деген секілді адамдар да бар, оны біліп отырсыз. Бірақ ең қызығы менің миым бір жетпейтін дүние, мына осындай бір қазір ешкім жырғағаннан шығып жүрген жоқ. Белгілі азаматтық қоғамның белгілі принциптері керек деп жүрген азаматтардың бір қалай деп айтсақ, бір наласы бар, соны жақатпайтын топтар осы алаш арыстар туралы кино түсіреді. Алаш арыстар туралы ғылыми еңбек жазады. Азаматтық қоғамның принциптерін жоқтап жүрген адамдар. Сонда менің бір түсінбейтінім, алаш деген біз қазір өзі алаш бір көзірге айналды. Алаштың тасасында бір қылмыс жасайтын жағдай кетіп бара жатырмыз. Алаш бір ырыздық пен бір әдемі көрінудің де бір модасына айналып бара жатыр. Айтқым келіп отырғаны, неге алаш біздің ырыздықтың көзіне айналды? Неге ол біздің принциптер мен мақсатымыздың көзіне айналмай жатыр? Неге біздің принциптеріміз алаш секілді емес? Неге біздің мінезіміз алаш секілді емес? Неге біздің шығарған тынысымыз бен сорған шығарған ауамыз алаш секілді емес? Деген таза алаш деген біз кәдімгі синтезделген тұрғыдағы ұғым ғой. Ол бір анау кітапта тұратын немесе бір экспонат секілді зат емес қой. Біз өкінішке қарай оны бір мүсіркеп сөйтіп кетіп тау, бүйтіп кетіп тау, осы арыстар атылмағанда деп жаңағыдай мүсіркейтін адам сіз бен біз ғой. Біздің сана ғой, біздің үрей ғой, біздің қорқақтық қой. Сондықтан мына бір практикалық тұрғыдан таза өмірлік тәжірибеден біз алаштан сәл алыс секілдіміз. Тек олар бізге қорғанатын бір әдемі көрінетін бір не секілді. Тегінде бір мысалы сол кезде Әлихан бастаған қайраткерлер қозғалыстың атын алаш деп емес, партияның атын алаш емес басқаша қойғанда, айталық бір бостандық деп қойса, немесе еркіндік, немесе бір азаттық, немесе азат партиясы деп бір әйтеуір бір сонда бір басқа сөзбен қойғанда, ұлт азаттық қозғалыс дәл сол сипатта, дәл сол кеңістікте, сол мазмұнда жайылмас еді қазақтың ішінде. Дұрыс айтасыз. Қазақтың ішінде ғана емес, мына шеті Ноғайдан бастап, анау шеті Қарақалпаққа дейін, Қырғызға дейін, бүкіл түркі бұтағынан өрбіген осы алаш дегенде атқа қонатын осы түркі нәсіліндегі анау Хақасқа дейін тіпті керек десеңіздер, осы Сібірдегі түркілердің біразы алаш олар үшін қасиетті ұғым. Алаш деген бұл тазалық, адалдық, имандылық, бұл жерде ешқандай жаңағы сатқындық, опасыздық, жағымпаздық деген бір келеңсіз дүниелер жүрмейтін дүние. Алаш деген бұл өте бір сонда бір кіршіксіз дүние болғаннан кейін алаш сөзін алға тартып отыр ғой. Алаш дегенде аттандамасаң атаң да болсын ұрып шық деді ғой. Иә, абайда да бар, алашқа қатысты әңгіме. Ал енді осы жағынан алғанда мен жаным енді бір құлазитыны мына біздің енді соңғы уақытта әйтеуір құдайға шүкір тәубе жөнделіп келеді, түзеліп келе жатыр. Біздің мына енді алаш деген көшеміз қаламыздың сыртында, Нұр Сұлтан қаласының елорданың төрінде. Алаш деген көшеміз анау бір шетте жатқан бір көше. Алаш деген бір базарымыз бар қаланың сыртында. Иә, бір ең бір ол да керек шығар енді, бірақ енді базарға қоятын ат емес қой алаш деген. Алаш аллеясы, алаш даңғылы,
алаш ескерткіші, алаш қайраткерлерінің алған монументалды бір кешен, бұл нағыз елордан төрінде тұратын дүние. Ең бір қасиетті жерде, бір көрікті жерде, анау біздің көктуымыз желбіресе соның төңірегінде алашқа қатысты дүниелер тұру керек. Төрінде тұрады. Біз қазақты сақтау үшін алаштыққа барамыз. Мемлекетімізді сақтау үшін алашқа жақындай береміз. Бұл айдай анық нәрсе. Ол ал енді жаңағы айтып отырған әңгіме әлдегім осы алашты бүркемелеп, алашқа жағынып, жүгініп, пайда көзін іздеп жүргендер болса, енді бұның барлығы аяғы берекесіз болады деп ойлаймын енді. Дұрыс емес. Тегінде бұл енді алашты біз мектептен бастап жоғарғы оқу орнында керек десеңіздер барлық мамандықты оқытуымыз керек. Осы қозғалыстың тарихын, қозғалыстың бізге не қалдырған, не берген, ешкімге жалтақтамай, ешкімнен қорықпай. Себебі енді алаштың, тағы да айтамыз енді, тәуелсіздікке берері көп. Бұл қазақпен бірге жасай беретін мәңгі ұғым ғой. Бұл алашты бір кереметте мына бір 19-шы ғасырдың ақындарының мұрасында сол лебеде бір кездеседі алаш сөзі. Енді Абайдың өлеңдерінде жоқ, тек жаңағы 46-шы сөзінде ғана бар алаш әңгіме. Алаш ахан туралы. Ал енді мынау басы сол отыншылардан бастап, Әлихандардан бастап, Талабалы еті газетінде алаш ахан, оның алаш ахан туралы аңыздар жариялана бастайды. 1894 жылы Далабалы еті газетінде алаш ахан һәм оның баласы Жорж хан турасында ел аузында сақталған аңыздар дейді. Міне осы кезден бастап осы сөз қоғамда орныға бастады енді. Қайтадан тірілді бұрынғы анау тарихтан жаңғырып жатыр. Сонда мен өзім былай іштей ойлаймын, омбыға шоғырланған Әлихан, Жақып Ақбай, Райымжан Мәрсекұлы, отыншы жанұлы 1902-3-4 жылдары ахаң омбыда, Ахмет Байтұрсын Міржақыпта болды омбыда, 1904 Міржақыпта сол жерде, анау Ереже Бүйтбайұлы, біздің зиялыларымыз кейіннен басқа жаққа кетсе де, Мұқан Әйтпеновтер, біздің алдыңғы буын зиялыларымыздың барлығы осы омбыда жүріп, 19-шы ғасырдың аяғында Қарқаралы Құзыр хатына дейін осы алаш деген сөзді бір түбі ұлт азаттық қозғалыстың ұранына айналдыруды ойлады ма екен деп ойлап қоямын. Себебі мынау отыншының мақаласында үлкен бір мән бар. 1894 жылы жазылған. Мағжан енді ғана туып жатыр мақала. Сонда қазіргі мынау Жошы мазары жайында, алаш ахан мазары жайында деректер келтіріледі Далабалы етінде. Ал енді алаш ахан мен Жошы біз үшін өте бір қасиетті ұғымдар ғой. Бізді біріктіретін, бізді қазаққа ғана емес, бүкіл осы Алтын Орданың қара шаңырағында отырған біз қазаққа, алдымен содан кейін бүкіл түркілер үшін қасиетті. Сондықтан бұл жерде енді Әлихандардың стратегиясы өте ғажап қой. Қандай көреген ой, таңдау қандай керемет. Жаңағы айтпақшы, алаш атаулы газет шығады ғой Ташкентте. Бірақ ол алаштың атын жамылып газет шыққанда, ол газет біздің айтып отырған жаңа таза алаштың жолында емес екендігін әшкерлеген Міржақыптардың еңбектері мақалалар шықты. Әлихандар, оны шығарып отырған адам бәрі белгілі. Кейін 300 партиясын құрғандар. Бірақ ана алаш деген ұранды сол кезде әгі ұранды газет шығарып Ташкентте, оның ісі бәрі таза емес екендігін, ниеті таза емес екендігін уақыттың өзі көрсетті. Ондай жағдай бізде қазір де бар. Соғысты. 100 жыл бұрынғы алашты ұрандатып, ту етіп ұстап, газет шығарып, елді алдап, Ақжол газетінде ол туралы қаншама материалдар бар. Ақжолда да кездеседі сол.
төгістіктің отырлығы. Ал енді мына 300 партиясы мен алашты бір-біріне қарсы қойып, тағы да біз қазір әңгімені көтерсек, бұл жерде тағы береке болмайды. Өзімізге бір қалай десек болады енді. Ол 300 бұл бір діни консерваторлық қой. Қызылжар мен омбыдан әр аспаған, басқа жерде қолдау таппаған. Е, ол сол жаңағы сол төңіректен ғана шықпаған шағын ғана бір қозғалыс ол ешқандай қолдау таппады. 300 партиясы. Сүйсе де ол Алаш деген газет шығарып отыр да, таң қаласың ба бара. Билікке большевиктер келді 20-шы жылы. Ешкім даяған жоқ. 300-ді де, Алашыңды да, Совет Одағын жақтағанды да бәрін біріне бірін айдап салды да. Ақыр соңында 37 жылы түгел сыпырып тастады. Осындай қазақ қарама қарсы тұрсыз ғой. Қазақ енді ол Алаштың 31 жылғы аштықтағы қараша-қарашасы мысалы. Жаңа аштықтағы Алаш арыстарының әрекетін сізден сұрағым келіп тұр. Сонда мысалы мынау Семейден Атбасарға дейін Жүсіпбектің Малайда апару. 21 жылы. 21 жылы Малайда апару туралы. Осы кездегі Алаштың сіңірген аштықтағы рөлін дейміз бе, қызметін дейміз бе, таратып айтып берсеңіз. Әлі бағасы берілмей жатыр ол расында да енді Жүсіпбек шәкірті. Міне Алаштың жолында жүрген Жүсіпбек ел қырылғанда басын бәйгеге тігіп Семейден жиналған малды Торғай еліне жеткізуді өзіне бір парыз санады. Қанша жерден қаламгер, ағартушы болды соны айтады. Отырса да Жүсіпбек атқа қонды, Міржақып Жүсіпбек аштық кезінде шыдап отыра алмады. Міне Алаштан алатын тағылым міне осы. Әлдеқандай жағдай елдің басына қауіп төнетін болса, сол Жүсіпбектің жолында бүгінгі қайраткерлер сол істі қайталай ала ма деймін мысалы. 100 жыл бұрын, 100 жыл бұрынғы 21 жылғы аштық арасында да. Алаш қайраткерлері мына 28-29 жылға дейінгі мына шекара мәселесінде бірде Ресейге кетіп қалып, бірде Қазақстанға ауысып жатқан мына шекарадағы ауылдарды бермей, әсіресе мынау енді мен өзім мына Омбы уезінде туған қазақпын енді. Ескіше Ақмола облысының Омбы уезінде дүниеге келдім. Ол Ақмола облысының Омбы уезі екіге бөлініп 28-29 жылдарға дейін Алаш кеткенге дейін не біресе мында өтіп, біресе мында өтіп екі ортада жүрген ауылдар ақыр соңында Алаш барлығы айдалғаннан кейін бір жолата Омбы уезінің ауылдары, бүкіл қазақ ауылдары Омбыға қосылып кетеді, Ресейге қосылып кетеді. Алаш оған бой бермеді. Басан әлімхандардың ерлігін айтпағанда, Ленинмен келіссөзінде қандай табандық танытты Алаш дегенде. Сондықтан тағылым алатын дүние көп Алаштан. Бұл жерде біз Алашты оқығанда тек әдебиетші, тілші, филолог, тарихшы ғана оқитын бұл дүние емес. Алаш бұл қазақтың әр саласының маманына қажет. Өте бір қасиетті дүние. Мейлі экономист бол, мейлі саясаткер бол, кім болсаң бол, сен Алаштан тағылым алу керексің. Ұлтқа қызмет істеудің эталоны, ұлтқа қызмет істеудің үлгісі, нағыз ғибратты жолы Алаш жолы. Қазір мысалы әртүрлі жағдайларды біз естіп жатамыз. Коррупция дейді, басқа дейді. Сол қайраткерлер Алашты сусында оқығанда, Алашпен көзін ашқанда, солардың өлеңін жаттап, мақалаларын мектепте, осы жоғары оқу орнынан бойына сіңіргенде ол қайраткер ешқашан мемлекеттің мүлкін талан-таражға салмайды, ешқашан ол опасыздық жасамайды, сатқындық істемейді, шетелде қаражатын тықпайды, офшорға барып. Алаш жолында жүрген қайраткер ұлттың қамын ғана ойлайды. Бұл себебі Алаштың ар жағында имандылық тұр, оның ар жағында тазалық тұр, оның ар жағында ұлтқа қызмет істеу деген бір ахаңдардың тағдырын оқыған адам ешқандай бір таң қаласың енді шынында да. Ахмет Байтұрсынұлына келсек мысалы халық ағарту комиссары болды. Осының өзінде үлкен бір стратегиялық қадам бар. Былай қарағанда ол өзінің Алаш жолынан айныған секілді. Иә, жауымен бірге мәмілеге келіп отыр да. Ленин қазаққа автономия берді, ахаң коммунист партиясының қатарына өтті. Халық ағарту комиссары болды. Бірінші біздің білім ғылым мәдениет министріміз Ахмет Байтұрсынұлы 20-шы ғасырда. Енді сол ахаң лешала қолға алған үлкен жұмыс оқулық жазу.
20-шы жылы кейін өткізеді де оқулық жазуға жұмылдырады. Әлихан, Ахаң бастаған алаш сиялары, тұлғалар енді кезектенді. Қарумен күресетін заман емес, қаламен күресейік деп шешті. Бүкіл біздің енді мынау жаратылыстану пәндері, қоғамдық гуманитарлық пәндер бойынша алғашқы оқулықтың барлығының негізін қалап кетті ғой сол. Айналдырған бір 10 жылдың ішінде 20-дан 30-ға дейінгі аралықта алаш қайраткерлері жазған оқулықтар. Осының өзі бір таң қалатындай ғажап нәрсе. Қай саланы алып қарасаң да бұл да бір зерттелмей жатқан, әлде бір терең зерттелген тақырып емес. Алаштың ұстанымы, оқулық құрастырудағы ұстанымы, мектептің тілі, мектеп қай тілде болу керек, ұлт мектебі ұлт тілінде сөйлесін деген ұстаным, алаштың ұстанымы. Міне осыған біз әлі қол жеткізе алмай келеміз. Тәуелсіздіктің 30 жылдығында біздің ұлт мектебіміз ұлт тілінде сөйлемейді. Осындай ақыл. 27-ші жылдар айтқан Абдолла Байтасұлдардың мақалалары бар. Біз бұрын да айттық, әлі де қайталаймыз. Ұлт мектебі ұлт тілінде болсын. Комиссариаттың Калашовтың келгеннен кейін тізеден басып жаңағы мектептің барлығын орысшаға ауыстырып ақыр соңында алаш қайраткерлерін айдап тынып кейінгі жағдайды білеміз. Ал енді анау аштық 30-шы жылдарда одан кейінгі репрессия қалай халықты жаншып рухын сындырып одан кейін соғыс одан кейінгі мынау әлгі өртінде өнген гүл деген бір сөз бар ғой. Мына өртінен кейін енді көтеріліп ендігенде біздің рухымыз көтеріліп келе жатыр да осыған да шүкір тәубе дейміз. Жастарға қарап жастардың ұстанымы көзқарасы жақсы қазір. Бұйыртса енді үміттенеміз болашақ жарқын алда. Жақсы күннің шапағы шығып келе жатыр дейсіз ғой. Оған енді сенеміз енді бұйыртса. Негізі жастар дайын секілді бұл шындықты қабылдауға. Біз орта буын ғой осы бір жаңағы бағанағыдағы екі арасындағы саяси келіспеушіліктерге байланысты. Соның барлығына жаңағы шиіз деп дау шығарып отырғанбыз осы аға буын өкілдері. Көбінде қарасаңыздар жастар жалпы оны қабылдауға даяр секілді кез келген нәрседе. Түсініп қой. Жастарда максимализм болады олар енді кімге жалтақтамайды олар бәрібір рухы таза. Біз енді тәуелсіз кезеңінде еркін ойлап мен жастарға сенемін де 25 жасында айтып еді. 25 жасында 18-ші жылы мағжан 25 жаста мен жастарға сенемін деді. Ал өзі сонда әлі жап жас. Біз енді осы бүгінгі қазіргі 45-ке келіп қалдық. Жастарға сенемін деп бізді айтуымыз керек. Жастарға сенбесе осы жерде қайреке мен мына осы жастарға сенер деген кезде мына сұрақты қойғым келеді. Өзіңіз ағартушы саласында жүріп жатсыз ғой, қызмет істеп жатқан жайыңыз бар. Қалай болғанда да ұлттық мемлекетте Ғұмар Қараштың әрбір істе қазақи саңғыған тірлікті көзімізбен көреміз. Әйтеуір ұлттық мемлекетті бәріміз армандаймыз рас. Қауа шығса қазақтың бәрі армандайтын дүние. Бірақ ұлттық мемлекет дегеніміз ұлттық педагогикадан пайда болады. Ұлттық педагогикадан бір ұлттық мемлекет пайда болады. Менің осы біз сен жастарға сенеміз деген деді де бір кішкене тиянақсыз пікіріміз тағы бар секілді. Айтқым келіп отырғаны Мағжанның сол өлеңін әрине әне жерге шаптап мен жерге жазып жүргенімізбен оның талаптары бар ғой, критерийлері. Бірінші ол арыстандай айбатты болу керек, көп жолбарыстар қайратты болу керек, ол қырандай күшті қанатты болу керек, сосын бар ол иман күшті оларда дейді. Алаш үшін жан құрбан дейді, алаш үшін жан құрбан мен жастарға сенемін дейді. Бірінші біз осыны бере алдық па? Осында идеология атмосфера бар ма? Мектебіңізде осы атмосфера бар ма? Осы мұғалімнің бойында табылған ба? Қазір алты қабаттық жылтыраған зданияның ішінде алты жақсы мұғалім бар ма дегенде сұрақ қоюға болады ғой. Сонда ең бастысы жаңағы бала туды екен деп маған сені беру, сенің әуелі осының бір тиянағы мен тағаны болу керек қой. Осы жағынан қарағанда біздің осы мемлекеттің саясаты унитарлыдан гөрі федерациялық па, әйтеуір көрінгенге ұнайтын бір саясат қой. Не дейсіз енді осы белгілі бір тарихи кезеңде қазіргі енді мемлекеттік саясат өзгерген саяси әңгіме менің өзім пайымдауымша осы бір тарихи кезеңде өзін өзі ақтайтын саясат секілді. Біз енді осы саясат осы кезеңнің өзінде айқындап өтсіз ба? Көп дүниені жасай алдық. Енді қазақтың саны бағана бір оқып қалдым әлеуметтік желіден ба сайттан. Әлде біздің қазақтың үлес салмағын 69 деп көрсетіп отыр. Мен оған сенбеймін деп бір саясаткер Мұхтар Тайжан жазған екен.
Ozdan 10 жыл бұрын 69 едік, әлі сол 69%-дан асырмай отыр. Биліктің бұл көрсеткіші дұрыс емес, сенбеймін деп айтады. Шында да біз енді 69-дан асқанда шығармыз, 70-тің үстінде шығармыз, бірақ енді соның 70-тің барлығы өзің қазақ ретінде сезіне ме? Өзің қазақша сөйлеп, қазаққа адал қызмет ете ме? Болашағын, баласының болашағын осы Қазақстанда көре ме сол 70% азамат, осы елдің азаматы? Мен бұл жерде бас болып тарта айтпай қазақты ғана айтайын. Бұл да бір сұрақ. Олардың барлығы Қазақстанға келдім, Қазақстанда дүниеге келдім, Қазақстанда қызмет етемін. Балам осы жерде бақытын табады деген бір адал қызмет етіп жүрмек екен әлде қазір соңғы кезде бір қалыптасқан бір жақсы ма, жаман ба шетелге бір жалтақтау болып шекара асып кетіп сол жақтан бақыт бағын іздейтін, сол жақтан бір нәпақа іздейтіндер көбейіп жатыр. Иә, ол қаншалықты дұрыс өзіміздің әлі тәуелсіздігімізді қайтып алмай жатқанда, өзіміздің жағдайымыз жақсартып алмай жатқан кезеңде, осы бір тарихи кезеңде, аумал төгіп қойылған дәуірде бір сауатты оқыған, тіл білетін жан жақты азаматтар шетелге кетіп жатқан қаншалықты дұрыс, ол да бізді мазалайды, ол да толғандырады. Бұл тұрғыдан алғанда да мысалы алаш бізге үлгі алатындай тағылымды дүние деп ойлаймын. Мысалы жаңа тағы да енді мен енді көбірек оқығаннан кейін шығар Қошкенің Ағалиханға беретін бағасы бар ғой. Иә, өзге елдің көшбасшылары бас сауғалап шетелге асып кеткенде Әлихан қазақтың ішінде қалды дейді. Ол да Әлиханның ұлтын қазағын сүйгендігінің бір белгісі дейді. Ол жерде айтып отырған анау еділ, татар, көсемі, Жапонияға қашқан дейміз, енді атын айтпай ақ қояйық. Ана башқұрттың көсемі, Түркияға кетіп қалған, мысалы орыстың бүкіл интеллигенциясы, ақындар, ана буниндер, ақ гвардияшылы генералдар барлығы Еуропаны жағалап кетті. Еврейлеріңді, басқаларыңды жан жаққа қашқан кезде бас амандығын ойлап Әлихандар қазақтың ішінде қалды. 1920 жылы мысалы Мұстафа Шоқы 18 жылы большевиктерге сенбей кетіп қалды ғой. Ол шешім қабылдады. Әлихан да кетуіне толық мүмкіндігі болды. Ол Еуропаның оқымысты тұлғаларымен бәрімен байланысы болды. Олармен хат хабарласып тұрды, хат жазып тұрды. Әлемнің бүкіл жаңалығы бір. Етіл кетіп қалатын толық мүмкіндігі болды Әлиханға. Өз бала шағасының өз жағдайын ойласа сол 20 жыл, 21 жыл Әлихан абақтыға қамалған 22 жылдан бастап енді Ақтоғайдан тұтқында алып содан Мәскеуге жеткізілді ғой. Оған дейін Әлиханның кетіп қалатын толық мүмкіндігі болды. Мысалы, ол істеген жоқ алаш қайраткерлері. Ғаббас Дәулетбекұлы деген ол да енді құрбан болған ағартушы 37 жылы опат болған Ташкентте оқыған Ташкентте қызмет істеген Ғаббас Дәулетбекұлы деген азаматтың жұбайымен жүздестім, кездесіп сол кісімен сұхбаттасқанымда Хабиб Жамал деген апамыз 90-ға келген сол кезде 70 жыл туған. Сонда сол қызы болып тұр ма? Әйелі. Есі бәрі дұрыс, көзі көрі, газет оқып отыр барсам әңгімелессем, Алматыда жүздестім. Мен оны іздеп тауып алып жүргенім Қошке атамызды көрген екен. Содан барып әңгімелесейін. Ал жаңа Ғаббаспен бірге Қошкелер сөздік шығарған. Қазақша орысша тілмашты құрастырған адамның бірі Ғаббас Дәулетбекұлы. Редакциясын басқарған Қошке Кемеңгерұлы, Баймаханұлы, Есім Байғасқаұлы, Дәулетбекұлы, Сәрсенбайұлы деп кете береді, алты адам ба. Соның бірі Ғаббас Дәулетбекұлы. Сонда ана кісі айтады, мен соңғы көргенім мына омбы мен Қызылжардың арасында Есіл көл станциясында Қошке ағамен біздің кісі кездесті дейді. Біздің кісі кездесті. Сонда қасында жетектеген бір бала бар, я Нартай ма, я Зайра ма деп біліп отыр біздің балаларым бәрін Қошкен. Ана болған әңгіме 37 жыл 15 шілдеде кездесті деді ғой. Мен таң қалдым сонда. 15 шілде Қошкен туған күн. 15 шілде дегенде өзім біртүрлі болдым да. 15 шілде 37 жылы кездесті. Сонда болған әңгіме шетелге кетіп қаламыз ба деген әңгіме болды дейді. Шетелге кетіп қашамыз ба деген әңгіме болды. Өйткені шетінен қарамап жатыр ғой. 37 жылы 15 жылды. Осыдан кейін 20 күннен кейін Қошке тұтқындалады. Тамыздың
8 günü 37 yılı abakta kalmadı. Sonda şetede gitken yok. Tamızda tutkunda oldu, 21 Karaşa'da 10'da atıldı. 41 yaşında. Ana Habib Jamal apamın diktafon kızası olan benim esterliği var. Ana kısının suretleri var, esterliği var. Diktafonda mektabında da yazdım, o mälimetti. Alaş şetelge bassa olup kaşık etken yok, kayretkerler. Biz gitsek, Kazak kırılat, biz Kazak'ın içinde kepilmiz, biz o alaş ideyi için korbanımız degen oyda oldu. Bu da Alihan ustanımı koy. Alihanların ustanımı. Ama osunu biz neye dert demeyimiz hazır. Biz hazır. Менен шетелге барма демеймін, бірақ дегенмен енді қазақ өзі Қазақстанда көгеру керек қой. Біздің енді қазақ жер әлемінде қазақ менің енді жалпы енді арман тілек еліміз сақталу керек, Қазақстан сақталу керек. Қазақ сақталу үшін қазақ аман болу керек, ең алдымен қазақ аман болу керек. Міне, ал ол үшін бірден бір мына жол бұл енді алаш жолы дер едім. Оны билікте ғалымда, ұстазда барлығы түсініп, осы алашты жан-жақты дәріптей беруіміз керек. Олардың дүниесін. Мағжанның жаңағы айтып отырған әңгімесі, өлеңі бұл енді өте бір танымал туынды. Шында да мен жастарға сенемін. Мен енді іштей ойлаймын, бұл сол 18-ші жылы шілде айында жас азаматта жарияланды ғой. Сол алаш орда дәуірінде жарияланды. Ол кезде патша кезең емес, советтік, большевиктік дәуір емес, алашорда уақыты. Бір шамалы, бір жарым жылдық, бір есік терезені ашып, бір жылымық. Бөлменің ауасын тазартып, еркін тыныстап жатқан қазақ қоғамы 18-ші жылдың жазы, 18-ші жылдың күзі, 19-ші жылдан бастап енді жағдай өзгерді. Осы кезде жазылған мақалалар, осы кезде жазылған өлеңдер. Ана қазақ газеті жабылып қалды ғой, бірақ мына Сарыарқадағы, ана Абайдағы, ана Жас Азаматтағы, иә, осы бір шығармалар сол кездегі мақалалар қандай ғажап, қандай бір ешкімге жалтақтамайтын рухты дүниелер. Міне осыларды біз қазір көбірек насихаттауымыз керек. Барлығында бір ансар ой, ел бола аламыз, ел боламыз деген автономияға қол жеткіземіз деген арман. Бұл жерде тәуелсіздік жарияланды ма, автономия жарияланды ма, жарияланбады ма деген бұл енді былайша айтқанда бөлек әңгіме, ең бастысы арман болды, ел боламыз деген аңсар болды. Енді соны біз қазір жүзеге асыруымыз керек. Бертінгі уақытта мен енді естіп жатырмыз, парламентте де ол мәселе көтерілуде, елорданың төрінде алаш аллеясы ашылады деген бір жақсы әңгімелер айтылып жатыр, көптен бері қозғалып жатыр ғой. Осыдан 2014-13 жылы мен бір Бакуде іс сапарда болғанымда анау Баку қайраткерлеріне арналған ескерткіш қойылған екен. Оларда да алаш қозғалысы секілді қозғалыс болды ғой, Кавказда большевиктерге қарсы. Сол кезде құрбан болғандардың есімдері жазылған ескерткіш Бакудың төрінде тұр екен. Өзім суретке түсіріп, сол кезде мен армандадым, осындай ескерткіш біздің елордамызда неге жоқ, тағзым ететін. Бұлар Баку, Әзербайжан бауырларымыз қалпына келтірілген тәуелсіздік деп, анау 18-19 жылғы Баку, не деп аталады олардың республикасы, сол күнді қайтадан тойлайды ғой. Біз мына 13-ші желтоқсанды өз деңгейінде атамаймыз. 13-ші желтоқсан. Дұрыс аталатындай мүлде жоқ деп ойлаймын. 16-мызда бұл 13-ші желтоқсан қазақ үшін өте бір қасиетті күн. Аяулы күн ғой. Бұл өте бір екі күннің бірі емес ол. Әрине. Сондықтан совет мұхановтардың өмір мектебінде айтылады, жас азаматтар туралы мәліметтер кездеседі. Ең алғаш жас азаматты жариялаған осы Дихан Қамзабекұлы. Ол кісі еңбегінде жазды, руханият кітабында, жас азамат жайында, сол 90-шы жылдардың соңында, ортасында жариялай бастады. Кейін Зарқын Тайшыбай ағаларымыз, анау Сәуле апаларымыз, Қызылжарда тарихшы архив директоры Сәуле апайларымыз кітап қып шығарды жас азаматты. Шында да бұл енді қазақ баспасөзінде бір сол кезде шыққан газеттің қай қайсысы болмасын біз үшін ардақты. Соның ішінде енді жас азамат 21 саны жарық көрген жас азаматты
сонда жарияланған әр материал, әр бір мақала, әр бір бір дерек көзі, соның барлығы біз үшін өте бір қымбат, ыстық. Әлі күнге дейін кейде парақтап ашып оқып отырсаң, бұрын байқамаған нәрсеңді көріп, таң қаласың ана жерде. Мысалы мен бір байқап қалғаным, енді 18-ші жылы сәуір айында Омбы қаласында жастар құрылтайы өтеді. Бұл кезде большевиктер билікте емес. Бүкіл қазақ жастарының ұйымдары Омбыға шоғырланып, 7 күн бойы жиын жасап, кейіннен Мұхтардың тірі қалып, қазаққа не бергенін біз білеміз енді. Қазақты қалай көгерткен. Ал енді бірін айтып, біріне кетіп жатырмын. Жас азаматқа тоқталайын. Жас азаматтағы материалдар енді бұл жерде мақалалар, ресми жазбалар, өлеңдер, драмалық шығармалар жөнінде бір ақпараттар, одан кейін мына татар қозғалысының жетекшісі, соның пьесалары қойылғаны Қызылжарда, ол туралы да бір құнды деректер кездеседі. Сосын мына большевиктердің бет-бейнесін ашатын, олардың бір пиғылын, арам пиғылын әшкерлейтін материалдар жас азаматта. Соның барлығы 18-ші жылдың шілдесінен бастап 19-ші жылдың большевиктер келгенге дейін Біләл Малдыбайұлы соңғы сандарына жетекшілік жасады ғой, редакторлық етті. Енді бұл газет кейін өздеріне күнә болып тағылды ғой. Алашшысы бойынша абақтыға жабылғанда алдымен алаштың рухындағы басымдардың қатарында сол қазақтың жолын жалғаған газеттердің ішінде алдымен сол Сарыарқаны, Абайды жас азаматтарда да атады ғой. Өйткені мына кеңес тұсындағы баспасөз тарихына қатысты материалдарда жас азаматтар айтылды. Ал енді мен тағы бір мысал бір тағылым алатын нәрсе жас азаматтан. Байқап отырсам, Алаш серіктестігі деген серіктестік құрылады, жас азаматты шығаратын серіктестік. Бұл енді бүгінгі күні айтқанда бір енді ТОО ма бір нәрсе ғой енді. Соның қаржысымен шығады ғой. Қазақ газеті де солай шықты ғой. Қазақтың құрылтайшылары болды, демеушілік жасап мынау Түркістан елінің азаматтары, Түркістанның халқынан қаржы жинап Міржақып Дулатұлы қазақ шығаруға біраз қаржы жинап деген дерек кездеседі. Мынау Ахмет Байтұрсынұлы Медресе Ғалияның шәкірттерімен жүздесіп, содан қаржы жиналды деген мәлімет бар ғой міне. Тура сондай жағдайда жас азаматта ұйымдастырылған 18-ші жылдың жазында шілдеден бастап Қызылжар омбыда шыға бастады. Енді жаңағы демеушілердің қатарын оқып отырсам, Абдолла Шонаев деген кездеседі. Қыруар қаржы бөлген екен. Ал ол кім? Абдолла Шонаев қазір омбыда Омбының іргесінде үлкен бір аудан бар, Чумаевка деген. Абдолла Шонаевтың атында. Әлде зерттейтін нәрсе. Анау үлкен бай болған екен Абдолла Шонаев. Сол демеушілік жасайды. Енді тізімнің ішінде жас азаматта бар. Мақыш төлемісіп. Бәленбай сом ақша берді дейді. 10 сом ба, бірдеңе сом. Ол кім? Бұл 18-ші жыл. Ол төлемісіп Қошке Кемеңгерінің болашақ жары Гүлсімнің әкесінің ағасы. Қайын жұрты қысқасы. Атасы деп болады. Енді ол кезде ол үйленбеген Қошке. Бірақ газетті шығарып жатыр. Газет шығарып. 24-ші жылы Гүлсім екеуі үйленеді ғой. Жас азамат 18-ші жылы шықты. Мен оны таң қалдым анау. Газет шығарушылардың ішінде, демеушілік жасағандардың ішінде. Ана Гүлсім апамыз ол кезде жас азамат шыққан 14-те ғана бала. Ол кезде ол Қошкені білетін шығар енді газет үйінен келген кезде. Сондай бір Қошкенің болашақ тағдырына әсер ететіндей бір деректерді кездестірдім жас азаматта. Демеушілік жасаған екен жаңағы. Төлемісіп мақаш ауқатты адам болған, омбыда дүкен ұстаған. Солар демеушілік жасаған екен газет шығаруға. Соның қызы кейін 24-ші жылы Қошкеге тұрмысқа шығады. Қызы болғанда інісінің қызы. Қалай? Жәмейдің қызы. Гүлсім Жәмейқызы. Әжеміз ғой. Алаш дегенде мен тағы да үнемі қайталап айтып жүретін бір дүние, алаштан тағылым алатын нәрсе. Мына біз енді қайраткерлердің тағдырын айтамыз ғой, мына ұлтқа қызмет істеу жолы, риясыз қызмет істеу жолы деп. Сонымен бірге біз енді мына отан отбасынан басталады дейміз. Иә, отбасы құндылықтарын дәріптеуіміз керек дейміз. Иә. Отанымыз сақталу үшін қазақтың дәстүрлі отбасы сақталу керек.
Қазір мына Еуропадан келіп жатқан түрлі ахвал, түрлі жағдай. Кешегі мына Евровидениядағы бір сайқымасақ, әлгі не еркек емес, не әйел еместер қазір жүлдегер болып жатыр ғой. Оның барлығының астарында үлкен бір саясат жатыр. Оны түсінеміз. Иә. Қазақ өзі қазақ болып сақталу үшін өзінің дәстүрлі отбасын сақтау керек. Мен осы тұрғыдан алғанда алаш қарыстарының өздері ғана емес, жұбайларының ерлігі, адалдығы, иә. Ол да біз үшін өте бір тағылымды нәрсе, ғибратты нәрсе. Олардың өлілгенше қаншама қуғын сүргін көрсе де, абақтыны ал жерді көрсе де, бала шағасын тентіретпей жеткізіп өлілгенше адал болып өткені көбісінің, иә, бұның барлығы бізге қазір ғибрат болатындай. Әсіресе мынау қазір келіндерге, қыз балаларға солардың тағдырын оқытуымыз керек. Иә, солардың тағдырын насихаттауымыз керек. Енді қараңыз, 37-ші жылы қошқа атылып кеткенде Гүлсім жұба енді екеуінің тілдескені бар екен. Мен сені қидым дейді, балалар өзіңді өз көреді дейді. Мен сені қидым деген сөз айтады. Сонда 30 жаста жесір болып қалып бара жатқан, өзін қайтпайтынын біліп отыр. Себебі ол 37-нің басынан бастап шетінен атылып жатыр, бәрін көріп жатыр. Жағдай заман түрмеден шықпайтынын түсінді. Мен сені қидым дейді. Ал сол Гүлсім 88-ші жылы қайтыс болды. 1988. 51 жыл жасады 37-ден кейін. Қошкенің жары болған үшін Свердлов облысының Волчанстрой деген лагеріне 5 жылға айдалып кетті. Соғыс жылдарында. Иә. Сол кезде айдалып бара жатқан уақытында ауылдың бір белсенділері билікке жақын, халық председатель колхозға жақындар, мен сені айдаудан алып қаламын, маған тұрмысқа шықсаң. Соғыс жылдарында болған жағдай ғой, 42-ші жылы біздің үйде айтылатын әңгіме. Мен сені алып қаламын тұрмысқа, маған жаңағы екінші қатын болып тисең деп. Мен 30-дан асқан келіншек, сонда Қошкеннен садаға кеттеп, әлгі жерде қарғап соттың үстінде сөйтіп кете барған екен. Ешкімге тұрмысқа шықпай, адалдығын сақтап, ағыра бақтысын бәрін көріп келді, Волчанстрой лагерінен тірі келді. 46-шы жылы соғыс біткеннен кейін амнистияға ілігіп, елге келеді 46-ның аяғында. Бала шағасын жинап, жеткізіп, 58-ші жылы ақталу қағазын алады. Справка о реабилитации, ешқандай халық жау емес, реабилитирован посмертно. Ал мен солардың ерлігіне таңғаласың мен. Өмірде ешбір қызық көрген жоқ. Не бір көрген сол 5-10 жылдың ішінде көрген махаббаты, сол өмір бойы 84 жасқа келіп қайтыс болды. Мен енді 11-12-дегі баламын. Әжемнің әңгімесі, ол кісінің үйде отырды ғой осы енді былай. Мағжанның өлеңдерін бәрін жаңағы айтып отыратын ол кісі. Әндетіп. Абақты деген Мағжанның әгі ас болама, сасық сорпа қараман, алдына бетте қалмады ғой ыстық қан деп айтатын әңгі қосып айтып отыратын ол кісі. Бәрін бірге көрді, бірге жүрді ғой. Соның барлығын бертінге дейін жеткізіп отыр. 88-ші жылға дейін келді. Сонда бір өмірге өкпесі сондай болды ма сіз көзіңіз көрді? Ол кісі өте қайратты болды. Ешқашан мойымайтын, налуы жоқ, қайтпайтын, ондай жоқ. Ол кісі ақталға, ақталатынына сенді. Ақталғаннан кейін жаңа ақталу қағазын алып, 58 алып дедім ғой, 59-шы жылы жаңа қызы Зайра 11-де оқу бітірді да, 11-де қазақ қыздарының ішінен Қошкенің үлкен қызы жоғарғы оқу орнын бітірген бірінші қазақ қыздарының бірі, алғашқы қазақ қыздарының бірі Зайра Қошкеқызы. Сол кісі енді жаңағы жолдама бойынша Алматы облысының Жамбыл ауданы Ұзынағаш ауылына қызметке сол жаққа кездеміз, тұрмыс құрғаннан сол жаққа орналасады. Сол қызының артынан Гүлсім әжеміз 59, сол 59-шы жылдан бастап Алматыға барады ғой. Міне содан бастап ол кезде Әуезов тірі. Алдымен Мұхтар Әуезов барады, бұрыннан енді біледі. Мұхтардың айтқан ақылын бәрін тыңдайды. Қошкені ақтау, Қошкенің кітабын шығару сонда. Ана. Ақыры қайтпай 65-ші жылы жазушы баспасынан Алтын Сақина деген кітабын шығарады ғой. Сонда барғанда ана Пазыл Кәрібжан мемлекеттің үлкен бел басшылығында отырған үлкен тұлға. Ол деген сол енді 10 елдің азаматы. Ерліктерін айта берсең енді ол кісінің Қаныш Сәтбаевтың қамқорлығы болған екен. Хаттарда бар Қаныштың, Қанышқа жолыққаны, Қаныштың тапсырма бергені Сімет Кеңесбаевқа. Ал Әбілда Тәжібаевтардың жазғандары, сол кезде Серік Қирабаевтардың кітап туралы жазған рецензиялары, Алтын Сақинаны
тапсырма бойынша қолға алдық, қарадық. Бұл кітаптың енді көбісі бүгінгі күн тұрғысынан алып қарағанда ескірген екен. Тиісті жерлерден рұқсат алуға болса, ақшамда жазушының кітабын қысқартып шығаруға болады дейді. Яғни екі адам пікір береді ғой. Кім айтты? Әбілда Тәжібай, біреуі Серік Қирабай. Екеуі. Енді оларға да кінә жоқ. 64-63 жылы жазылған пікір Қирабайдың. Қирабай менің өзімнің ұстазым. Университетте маған сабақ берген академик әдебиеттанушы, қазақ әдебиеттану ғылымының енді ақсақалы ғой. Иә. 100 жасасын өзімнің ұстазым. Сол 63 жылы Қошкенің кітабына рецензия берген. Қирабайдың алдында 97 жылы мен бардым ғой осы лекциясына, сын тарихынан сабақ берді. Енді ол кісі білмейді емес, біледі. Бірақ бірде-бір лекциясында Серік ағамыз Қошкен аузын алмайды. Қандай үрей. Кейін Қирабай сын тарихынан 20 адамның ішінен 2 адамға 5 қойды. Енді мақтанғаным емес, иә, сол Назира деген қыз бар, қызыл қалдырған, сосын екеуміз 5 алдық сын тарихынан. Қирабайдың сабағынан 5 алған бала басқа сабақтан біз 5 қоямыз деп мұғалімдер айтатын сонда. Себебі ана кісі ешкімге жалтақтамай 70-ге келген кезі сонда. 97 жылы ғой Серік Қирабай. Ол кісі әке көке деп ешкімді тыңдамайды. Қалай жауап бердің солай баға қояды. Сондықтан Қирабайдың алдында маған мысалы өте бір жауапты болды да күн түні дайындалдым. Жүрдім өзім үшін ғана емес Қошке үшін. Ұятты болмасын деп. Әбі. Басқа емтиханға білмеймін қалай дайындалғанын. Дәл сол Қирабайдың сын тарихына қатты дайындалғанын білемін. Кейін анау академияға мен енді диссертациялық жұмысымның тақырыбын бекітуге барғанда тағы да Серік ағам алдынан шықты ғой. Енді анау 60-шы жылы Қошкенің кітабына сын жазған Қирабай енді менің диссертациямды қорғағанда тағдыр дейсіз иә, талқылағанда ана жерде әртүрлі пікірлер болды. Бұл тақырыпты кішкене кеңейтейік, тағы да біреулерді қосып берейік. Олжабай Нұралының мұрасы бойынша қорғадық қой, сонда Серік Қирабай бұл баланы біз танимыз, сабақ бергеміз, осындай да осындай жұмысын жазып шығады деп сенеміз деп Серік Қирабай бізді қолдап тақырыбымызды бекіткен. Мен ешқашан ұмытпаймын ол кісінің. Міне қазір жасы 94-тен асты, 95-ге жақындап қалды ғой Серік Қирабай. Ол кісілердің де енді өмір тарихын оқып отырсаң көп дүниені бір талым ретінде көруге болады енді Серік ағалардың да. Қасым аманжоловқа қатысты көзқарасы Серік Қирабайдың. Бірақ Қасымды Серік Қирабай секілді жатқа білетін адам жоқ. Қарап отырсаң, отырғызып қойып лекциясының үстінде Қасым аманжоловтың өлеңдерін жатқа қойды ғой. Таң қаласың. Сол Қасымды сынағандай кездер болған Серік Қирабайдар. Ал енді сондайға жеткізген идеология, сондайға жеткізген орталық билік. Аярлығы. Осы бір таяуда арқалықта қойылды. Көрдіңіз бе? Мен енді мына видеосын көрдім. Қалай екен? Енді кеңейтілгеннен кейін бүгінгі күнмен байланыстырылған, сабақтастырылған, кішкене енді қабылдай алмадым шынын айтқанда. Енді мен енді қағаз нұсқасын оқып көрдім. Оны мынау Ерсайын Төлеутай деген режиссер, енді өзі пьеса да жазады екен, Ерсайын Төлеутай ағамыз. Ол кісі қойды. Енді қойғанға да рахмет айтамыз енді Арқалық театрында. Алтын сақина 21 жазылған екен. 21-ші жылы Қошкенің жасы 24-тен асқан кезі, 24-25-те жеке кітап болып 22 шықты, 23 тағы шықты Орынбордан жеке кітапша болып шықты да. 26-шы жылы мемлекеттік ұлт театры ашылғанда Қызылорда қаласында күз айында 25-тің күзінде Смағұл Сәдуақасұлы ұйымдастырады ғой театрды. Сол уақытта енді бірнеше қойылым әзірленеді. 13-ші қаңтарда мемлекеттік ұлт театрының шымылдығы Қошке кемеңгердің Алтын сақина пьесасымен ашылды. Бұл енді тарихи шындық. Күні кешеге дейін бұны бір күмелеп келді, күні кешеге дейін бұны айтпай келді. Атамыз марқұмына Қошкенің баласы Нарманбет атамыз үнемі ренжіп жататын. Алтын сақина айтылмай еңлік керек деп айтылып жатқанда. Мысалы біз мына кеше кеңес заманында қазақтың тұңғыш романы Спандияр Көбеевтің Қалың мал деп келді. Оқулықтың барлығында қалың мал, сорайды. Бір жақты айтуға болмайды, Бақытсыз Жамалды айтуға болмайды. Кейін шындық шықты, шындық жарияланды, Бақытсыз Жамал екендігі дәлелденді. Тұңғыш романымыз. Тура сол секілді жағдай. Бұл жерде Мұхтар әуезов еш төмендемейді. Мұхтар әуезов өзінің биігінде қала береді.
Бу жерде диншин актап керек. Театрдын туңуш директору динши эң алгач театрды ұйымдастырған динши әділ Жүсіпбекпен бірге Будырка түрмесінде атылған Ахмет Сафа Юсупов, Халил Хамбасұлы, Жүсіпбек Аймауытұлы динши әділ 1931 жылы Мәскеудің Будырка түрмесінде атылып, Мәскеудің Ваганьковское зиратында жатыр қазір. Ана біз алдыңғы Әлиханның ізімен Мәскеуде болғанда басында болдық. Ана расстрельная книга деген бар екен. Атағандай жаман расстрельная книга соның ішінде аттары бар, фамилиялары бізден бойынша Алавит пен Дінше де бар, Жүсіпбек те бар. Сол жерде бір ғана белгі тұр. Жертвам политических репрессий 30-50-х годов деп бір жазып қойған екен. Ол жерден жалғыз қазақ емес, барлығы жатыр ғой енді. Дінше, одан кейін Смағұл, одан кейін Қошке. Барлығы енді халық жауабы айдалып атылып кеткеннен кейін театр тарихы нормаланды, театр тарихы теріс жазылды. Ал енді Қошкенің алтын сақинасының өзі ақ оны мына ұлт руханиятында, ұлт мәдениетінің тарихында есімі қалдыруға жетіп жатыр. Ал бүгінгі таңда Қошкенің біздің қолымызда бар пьесалардың ішінде үшеуінің ғана мәтіні бар. Алтын сақина, парашылдар, ескі оқу. Одан бөлек Әулие тәуіп, Қасқырлар мен қойлар, мына Ақжол газетінде бертін тағы да үш пьесасының аты жүр. Қошкенің пьесаларының аттары жүр. Қойылған, Ташкентте қойылған екен. Үміт үзбейміз, мысалы Ташкент. Бірақ ол табылған жоқ, мәтіні жоқ. Мәтіні жоқ. Ақжолда ол туралы қойылым қойылды туралы деректер кездеседі. Сонда Қошкеде ұзын саны мен өзім есеп 8-9 пьесасы бар. Алғашқы қазақтың кәсіби драматургтерінің бірі. Ол заманда енді ол драматургия жанр ретінде 1912-14-тен бастап қана Көлбай Тоғысовтың Надандық құрбаны, Бекмұхамбет Серкебаевтың алғашқы пьесаларынан басталды ғой, лимандықтардың пьесаларынан. Содан кейін нешала Жүсіпбектер, Мұхтарлар, Қошкелер, Бейімбеттер, Сәкендер осы жанрды орнықтырды. Кәсіби алғашқы драматург болып қалыптасқан, қазақтан шыққан драматургтардың бірі Қошкенің еңбегі. Бұл Бостандық туында да, Жас азаматта да, Ақжолда да, барлық жерде Қошкенің пьесалары қойылғандығын, осы Ақмолада қойылған, осы жерде Қызылжарда қойылған, Ташкентте қойылған. Анау Жас азаматта бар, мысалы сол Қошкенің Қасқырлар мен қойлар пьесасы қойылады, одан басқа сауық кеші ұйымдастырылады, содан жиналған қаражат, бірінші дүниежүзілік соғыстан елге қайтқан жараланғандарға, әскерлерге көмек ретінде үлестіріледі. Сосын оқуға келген қазақ шәкірттеріне беріледі. Соның ішінде Абдулла Байтасұлдың аты бар. Абдулла Байтасұлы қазір енді соның аты аталады, соған ақша бөлінген екен. Ана Жас азаматта ол да үлгі алатын дүние мысалы. Сауық кешін ұйымдастырады, содан жиналған қаржыны ары қарай оқу білім іздеп келген қазақ жастарына үлестіріп береді. Ал енді соны біз неге қайталамаймыз қазір? Рас. Немесе анау Қазақ газетінде бар ғой, 16-шы жылғы көтерілістен зардап шеккен Жетісудағы қазақтар, қырғыз ағайындарға әлихандар өздерінің қаражаттарын жіберіп, бір күндік жалақымызды соған жібереміз деп жазатындары бар ғой, қазақ қырғыз зардап шеккен 16-шы жылғы көтерілістен бауырларға деп. Бұның барлығы тағылымылатын дүние. Енді алаш қай жағынан болмасын бізге енді ғибрат қой. Енді 31-ші мамыр алдында әңгімелесіп отырмыз ғой, бұл енді шында да оқу саласында жүргеннен кейін оқу жылын қорытындылап жатамыз. Мамырдың соңы, маусымның басында оқу жылын тәмамдағанда бір жылдың қорытындысын жасаймыз. Оқу жылының қорытындысын жасаймыз. Сонымен бірге осы мамырдың бас аяғында осы мен осы алаш қайраткерлерін еске алып түрлі шаралар, конференциялар ұйымдастырылып жатады. Бұл енді керек, жаңағы айтқандай алаш темір қазық болу керек, бәрімізге адастырмас темір қазық алаштан. Енді қалай десек болады, енді бұл диплом жұмысын 97-ші жылы 30-шы жаны оғып тақырып бекіткенбіз. Енді содан басталды ғой, 97-ден санағанда. Енді оған дейін енді Мағжанды жаттап, Міржақыпты жаттап, олардың өлеңдерімен сол тіл әдебиетке келіп,
сол Алматыны армандап барып оқыдық қой енді. Ал енді осы алаш тақырыбын таңдағанымыз енді осы жетекшіміз, ұстазымыз Дихан Қамзабекұлымен ақылдасқанда, ол уақытта Дихан Қамзабекұлы Евразия ұлттық университетінде кафедра меңгерушісі, қазақ әдебиет кафедрасының меңгерушісі. Сол кісімен хабарласып, диплом жұмысын екі-үш балаға жазуға рұқсат берді. Ол кезде елдің бәріне жазғызбайды. Қазір енді шетінен 20 бала бітірсе 20-сына диплом жазғызамыз ғой. Енді ол біздің кезде екі бала, үш балаға жазғызады, қалған мемлекеттік емтихан тапсырады. Сол екі-үш баланың ішіне еніп, жетекшіміз профессор, ғылым докторы, көрнекті жазушы Нығымет Ғабдуллин жетекшіміз сонда қай тақырып жазасын дегенде мен өзім отынша жанрында жазамын деген ғой. Отынша енді бір ғана мақала бар сонда. Халық кеңесі газетінде шыққан Алаш ардағы деген Бейсенбай Байғалиевтің мақаласы бар отыныш туралы. Өмірі негізінен өмір тағдыры. Дихан ағамның айтқаны сонда Қошкенің жездесі соны жерде жаз деп. Сонда берген ақылы мен әлі күнге риза болатыным қиын болды енді. Бір ғана мақала бар. Академияға бар. Бұл кім жақын жездесі ме? Қошкенің туған жездесі. Туған жездесі ме? Апасын алып отырған. Нұржамила Қошкенің туған апасын естіп отыр бір рет. Отыншы Әлжанұлы Алашорда ұлт кеңесінің мүшесі. Оны біліп отырмын ғой. Туған жездесі екен. Туған жездесі ғой. Ол Қошкені бауырлаған осы Алашқа келген жездесі отыншы ғой. Оның ана бір отыншы опат болғанда 18-ші жылы большевиктердің қолынан қаза табады ғой. Сүйегін өртеп жібереді. Қазақ газетінде Сарыарқада Абайда жас азаматтар шығады отыншы опат болғанда қазанамалар шығады. Жарығана Міржақыптың жазатыны бар сонда. Иә. Алашардағы отыншы опат болды. Сендей ұл туған ел ешкімнен кем болмас деген бір жақтың сөзі бар. Отыншыға берілген баға. Сендей ұл туған ел ешкімнен кем болмас дейді. Қандай ғажап сөз. Мына қарап отырсаң, міне біз еліміз әгі Жапоннан кем болмас үшін, басқадан кем болмас үшін қандай болуымыз керек? Отыншыдай болуымыз керек екен ендеше. Сендей ұл туған ел ешкімнен кем болмас дейді. Отыншыға берілген баға. 1872 жылы отыншы дүниеге келді. Зайсанда қазақ-орыс жаңағы гимназиясын бітіреді. Одан кейін омбыда оқиды ғой. Омбы уездік училищесі 1887-1890 омбы уездік училищесі 1890-нан 1894-ке дейін омбы мұғалімдер семинариясы. Кейін Мағжан Сәкендер оқыған мұғалімдер семинариясын Мағжан Сәкендер енді дүниеге келіп жатыр. 93-94 дейді ғой Мағжан мен Сәкен. Отыншы оны Мағжандар туып жатқан кезде бітіріп тастаған. Омбы мұғалімдер семинариясы. Анау Шоқандар мен Мағжандардың арасында Әлихан отыншылар тұр. Ана омбыда оқыған қазақтардың ішінде. Сол отыншы 90 жылдан бастап Дала Болайы газеті шықты ғой 88-ден омбыда. Соның тілшісі болды. Ақмола облысы сотының тілмашы болды. Сол омбыға шоғырланған қазақ оқығандарымен болашақ ұлт азаттық қозғалыстың енді концепциясын былай ойластырғандай. Мен оның көзім жеткізгені, енді ол кезде қазақ тілінде газет Дала Болайы ғана, Дала Болайы газетінде ондай ойларды байқамайсың, бірақ ана Голос степи, Әлиханның шығарған газеттерінде олардың әрбір мектептерде кездескендері туралы бір мәліметтерді ұшырастырдым омбының архивінде бар ондай деректер. Сол отыншы 7-ші жылы омбыдан қуылды. 7-ші жылға дейін ол омбыда 14 жыл өмір сүрді. 1894 жылдан 1907 жылға дейін отыншы 14 жыл омбыда оқыды, қызмет істеді. Өте бір жаңағы айтып отырғандай Қошке Кемеңгерұлының туған апасы Нұржамила Кемеңгерова. Соған үйленді. Үш перзент сүйді омбыда. Бибі Фатима, Мұхаммед Сәлім, Ғалымжан. Екі ұл бір қыз омбыда туды. Солардың барлығын алып енді елден кетуге мәжбүр болды. 7-ші жылы 10-ші көкпектіге ауыстырылады. 7-ші жылда 9-ші жылға дейін 9-ші жылы 10-ші лепсіге жер аударылады. 9-дан 16-ға дейін сол лепсіде 16-шы жылы көтеріліс. 17-ші жылғы ұлт азаттық алаш қозғалысы жетісу қазақтарының атынан 2-ші жалпы қазақ қырғыз съезіне 10-ші жетісудан келеді, лепсіден келеді. Орынборға.
Қошке 10-дан барады 21 жасар. Жездесі мен екеуі жүздесіп отыр қайтадан. 82 делегаттың ішінде екеуі де бар. Әлихан төраға 15 адамның бірі болып Алашорда үкіметінің мүшесі болған қайраткер Отыншы Әлжанұлы 18-ші жылы ана аласапыран уақытта большевиктер елді қырғанда Мақаншы жерінде Отыншы опат болады. Сонда пулеметпен ана диірмен ағаш диірменнің үстіне шығып алып соғысқан екен ғой. Ақты қоға қалғанда мен отбасымды қатын баламды аманат елге сіздерге тапсырдым деп Отыншы ана сөзін қалдырған екен ғой. Сонда ана қалдырдым, мен елді тастап кете алмаймын, мынандай елдің басына қауіп төнгенде деп сонда ана Отыншыны алмағанда сабанды өртіп ағаш диірменді жағып жіберген дейді. Сол күйіп Отыншы Мақаншыда қаза болды 18-ші жылы. Сонда ана Мақаншы Отыншының опат болғанда жан сүйікті жездем Отыншы дидарыңды көре алмадым ау, алыста жатсаң да ақыл кеңесіңді хатпен беріп едің. Қазақтың оқыған азаматтар аз уақытында мұқтаж кезде, қазаққа оқыған азаматтар керек кезде дүниеден өттің. Опасыз тағдыр, қаншер жауыз большевиктердің қолынан қаза таптың дейді. Қошкенің сөзі бар. Қаншер жауыз большевиктердің сондай сөзді жаңағы Отыншы ғалым жазды ғой. Сол қайраткерлерді біз бәрін еске алуымыз керек. 31 мамырда бәрін ұмытпауымыз керек. Ең алдымен мен айтар едім, мынау 6 миллион алаш десек, енді о заманда альхамдулилла 6 миллион алаш біз деп айтатын сөз бар ғой. Соның ішінен алдымен білсек сол 15 тұлғаны алға тартайық. Иә, соларды білейік, солардың тағдырымен танысайық, солардың өмір жолдарымен танысайық, солардың кейінгі ұрпағы істеп кеткен ісі, тағылымды дүниесі, отбасы, әйелі, иә, солармен біз танысайық. Солардың суреті мектептерде ілулі тұру керек, оқулықтарға ену керек. 15 тұлғаның Алашорда үкіметінің мүшелігіне енген 15 тұлға, олардың орынбасарлары 15 адамнан тұратын. Сонда 30 болды ма, оларды білейік. Иә, содан кейін мынау оқу ағарту комиссиясының құрамына енген Ахаң бастаған Елдес Омарұлы, Телжан Шонанұлы, Мағжан Жұмабайұлы, Ахмет Байтұрсынұлы, міне осыларды біз алдымен ұмытпауымыз керек. Солардың әрқайсысына жеке бір фильм арнап, көркем фильм. Міндетті түрде оның уақыты келетін шығар. Бұны біз жан жақты дәріптеуіміз керек, осы жұмыс жалғаса беру керек. Бізде бір мен енді бұл жерде жаңағы кеңестік платформадағы ақын жазушыларды оларды ұмытпауымыз керек. Олар да құрбан болды, сол саясаттың құрбаны болды. Қаржы жерден қателессе де кешегі мынау сәкендеріміз, ілиястарымыз, бейімбеттеріміз, оларға міне елорданың төрінен ескерткіш ашылды, қаламгерлер аллеясы, Дәулеткерей досымыз, әріптесіміз қаншама тірлік істеп жатыр ғой. Соңғы уақытта тамаша жұмыстар жүргізілді, сәкендерге ескерткіштер қойылды. Сондай ескерткіш енді Әлиханға да қойылсын, Ахаңға қойылсын, Мағжанға қойылсын, елорданың төрінде. Бұл жерде біз ешкімнен еш нәрсені қызғанбаймыз. Мен бір әңгіме естідім, Мағжанның 125 жылдығында Қызылжар елі Мағжанның көшесіне осы елорданың төріне ескерткіш қояйық деп ұсыныспен келген екен ғой. Осы Нұрсұлтан қаласына, ол кезде Нұрсұлтан емес, 18-ші жылы Астана ғой. Иә, сонда осы жердегі билік басындағылар қабылдамаған екен. Мен осыны қалай түсініп отырмын, Мағжанға Анкарада ескерткішті түріктер қойып қояды, біз Мағжанға қазақ астанасында ескерткіш қоя алмай жатырмыз. Тәуелсіздіктің 30 жылдығында. Парадокс, былайша айтқанда. Не десеңіз де, бір шынайы жылы сұхбат болған секілді, мен өзім түсінгенім Отыншы, мен жекелей секілді бір әңгімелесу керек екен мен оқығандығым. Сондықтан тағы да осы камераның алдынан табыласыз ғой деп есептеймін. Құрметті көрермен қауым, шындығында да алашты тану парыз, міндет алаштық танымға жету парыз ғой деп есептейміз. Өйткені біздің азаттық пен алаш бір синоним сөздер, алашсыз. Бұл Қазақстанның болашағы дейміз бе, өмірі тас керең түнек ашылмас қақпа деп ойлаймыз. Сондықтан әңгімеміз осымен тәмам, келесі кездескенше тек есендік болсын.